Салам барыңыздарға, Дандыу тамақтар каналына қош келіңіздер. Келіңіздер бүгін жүсай менің жұмыртқаны, наушында өз көчі дандыу қылып даярдап береміз. Салшы еңілі жөні көй. Егер қызық болса, видеоны аяғына чейін көріп, мен чоғы бірге олыңыздар. Алғач 6 жұмыртқаны чағып алауыз, ондан кейін 1 аш қашық жүгерінің крахмалына 2 аш қашықтай мұздақ су құйып, жақшылап аралаштырып, жұмыртқаға қосамыз да бардығын жақшылап чалып алауыз. Жүсайды дағы даярдап қойсақ болады. Бұл жолмен 500 граммдай жүсайды таза жуып, ұзындығына жараша 3-4 бөлкі бөліп қойыңыз. Ал еме жұмыртқаларды блинчикті бұшырғанда еле табаға құйып, табаны біраз өсімдік майыменен майлап алдым. Жуқа құяуызда 2 жағынан ортан қотты өті қызартпай бұшырып алауыз. Жүсайды олса, қайнап жатқан суға салып, 1-1,5 минутты қайнат олауыз. Егер көріп қайнатсаңыз, өзінің формасындағы, өңіндағы абдан жоғытып қойады. Андықтан, біраз жұмшарған челе, мен 1,5 минутты қайнатып, жашыл өңін сақтап қалыш үшін сөз түрді мұздақ суға чығарып олауыз. Еме сұлысы сарыққанша біраз уақыт идішке шығарып тұрау, салымы жұмыртқаларыз долсы, блинчиктерді екі бүктіп, өте ішке емес, өте жоғын емес қылып, ұзыннан турайбыз. Аяғында бір ачура қалемпірді ішке турап алауыз. Бұл жерде ачу, жобысы татту ділі қалемпірді қолынсаңыз болады, өзіңіздің қалуыңызға жараша. Шында өйле 3-4 тіште сарымсақты сүргіштен өткөрөз. Ал еме татымалдардан біраз қара морч, татымына жараша туз, тузды етиятта қошоз, анкен соя соусы дағы қошылады. 2 аш қашықтай соя соусы, жанан 1 чай қашықтай кориандр қошып. Ысыған майды сарымсақтың үстіне құйып, бардығын жақшылап аралаштырауыз, шымен заправкауыз даяр болады. Достар, бүгінгі видео рецепт наушындай болды. Егер жақса, пайдалу болған болса, сөздерді лайк басып қойыны ұнытпаңыздар. Ұшында өле каналыма қатталып, ой пікіріңіздер болса, комментарийге жазыңыздар. Сіздер дағы сөздерді жасап көріңіздер. Татал көрінгенмен, негізі оңғой, жана тез уақытын ішіндері жасалады. Дамы дағы аптан соның, дұқтан сіздерге дағы жағат деген үміттемін. Көргеніңіздер үшін чоң рахмат. Кейінгі видеолардан көрішкенше, саламатта қалыңыздар.